Kutlarım sizlere. Aynan ayın ağayın aldı menin amandası olayın. Kutlu olsun da birli toy var şana. Evliyeti bəsi menge salayın. Basqarıdık toydun talayın. Көңілдің гүлін табайын. Амандасым да мендей азаба қыздарыңызға парыз ғой. Армысыздар қадірменді. Тойына келген ағайын деп бір шапалақтан әдемі шашу болсын ағайын. Бәрі елді қадірменді жасылар мына бүгін тойдың болғанына болатсыздық деген кереметтей мына шырайлы шымғаланың орталығында орналасқан бір әдемі осындай мейрамханада баршаңызды басыңызды қосып тойды тойға ұластырып жатқан яғни. Арғын елі ішіндегі қарегесе елі, соның ішінде ойымалар орны бар. Мінекей Төлеген атамыздың, тараған Төлеген атамыздың әулетіндегі бір қос қуанышты тойдың куәгері болып отырсыздар. Айтпаса сөздің атасы өледі деген, айтпаса тағдыр болмайды ағайын, бүгін мені қос қуанышты деп жатқанымыз. Осы әулеттің алтын асықтай ұлы дәуренді ұлымыз, алақанға ақеркедей аруғызды қондырып, мінекей сол дүбірлеген қуанышты тойларда тілектеріңізді Алла қабыл етіп, мұратымыз асылдан болып, сол екі жастың үлкен сезім мен махаббатының арқасында дүниеге кішкентай Санжар атты періште келіп елді жұртты қуантып жатыр. Ақырын қабат қос тойын қабат болсын деген ағайын, қос қуанышымыздың бірінші себебі мынау кішкентай Санжарымызға арнайы бесігін ақ отауын арнап алып келіп жатқан нағашылары тағы да нағашы жолмен түргін шығып жатқандарыңыз құтты болсын, той иелеріне де қуаныштарыңыз құтты болсын деп бір қошамет құрметті аямай ағайын. Ал енді сабақ дене сәтімен де бәр нәрсе өзінің жолыменен ізетімен Алла бүгін осындай бір кереметті күнді нәсіп еткен екен, сондықтан да осы Санжарымыздың бесік тойымен қоса атасымен апасы мына құда қаласа тұсауын кесіп күрмеуін шешіп әрбір басқан қадамы оң болсын деген жақсы ниетпенен сол қуанышында бөлісіп жатқан жағдай бар. Олай болса бүгінгі қос қуанышты тойдың иелері яғни Санжарымыздың атасы менен апасы Шералы ағамыз бен Эльмира жеңгемізге қос қуанышты тойларыңыз әулеттеріңіздегі құтты болсын деп бір қошемет құрмет көрсетіп той иелерін құрметпен ортаға шақырайық қана.